Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері, Жетісу телеарнасында ой түбінде хабары. Бүгінгі біздің студиямыздың қонақтарымен жақынырақ таныстырып өтейін. Өздеріңізге есімдері жақсы таныс. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртістері, Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның танымал әншілері Қанат пен Айткүл Құдайбергеновтер. Қанат аға, Айткүл апай, қош келіпсіздер біздің студиямызға. Өнерде де, өмірде де қол ұстасып, қос аққудай бірге келе жатқан отбасылық әншілерсіздер. Халық жақсы біледі, әсіресе аға буын өкілдері. Сондықтан енді бір сәтке сіздердің қалай таныстыңыздар, мынау өнер саласына қалай келдіңіздер, сол жөнінде еске салып өтсек. Енді ол осыдан 40 жыл бұрын Айткүл екеуміз бірміз Нарынқолдан, бірміз Зайсаннан өнер қуып келіп, мынау эстрада цирк студиясына келіп қабылдандық. Алматыдағы. Алматыдағы. Сол жылдан бастап өнер жолымыз басталды. Енді кәсіби деп айтсақ болады. Алғашқы жылдары сол бір жыл, екі жыл тәлімгерлерден сабақ алдық. Одан кейін арғаратай өз кәсіптік сахнаға шығып жалғастырып кеттік. Енді біз сол эстрада цирк студиясының қабырғасынан бастап біз өнерге келдік деп өзімізді есептейміз. Сол кезде сіздер Ғарифолла Құрманғалиевтің сіз оқыдыңыз. Халық әртісі Ғарифолла Құрманғалиевтің шәкірті. Мен профессор Қош Мұхиттан күй класын бітірдім. Сол жылдардан бастап Айткүл екеуміз танысып, бір жылдан кейін үйленіп, сол Қарағандыға кетіп, Гәкку ансамбліне қабылданып, содан бері қарата міне өнерде бірге келе жатырмыз. Енді соған қарап отырсақ, міне биыл өнер жолына түскенімізге 40 жыл уақыт болды. 95-ші жылы біз 20 жылдығымызды атап өткенбіз. Өнерге шығармашылықтың. Енді Айткүл екеуміздің танысуымыз өте қызық. Оны енді біраз сәттерді еске алсақ. Енді ол кезде бозбала кезіміз, 19 жастағы бозбала жігіт оқуға қабылданып, жатақханада тұрамыз. Сонан кейін енді жастар жан жақтан келген, Қазақстан түкпір түкпірінен. Сонан кейін енді қыздарға көз саласың ғой. Сонда студент атанғаннан кейін сонда көзіме Айткүл түсті. Басында бір екі ай жаңағы таңдап жүрдік қыздарды. Басқа қыздарға көз қырыңызды салған жоқсыз. Сонда Айткүлге тоқтап бұны биші екен деп ойладым. Биші болғаннан кейін ол жерде ол кездегі би несіне түскендердің бәрі орысша сөйлейтін. Сонан кейін апырай өзі сыртынан еститін, Өскемен жақтан келген. Апырай мен қазақша сөйлесем, бұл орысша сөйлесем, мен түсінем ба, түсінбейм ба, менің сөзімді ол түсіне ме деп өзім біраз қиналдым. Жүрексіндіңіз? Иә, өйткені біз өзі Нарынқолдан келген. Нарынқолда орыс тілі сабағының өзі қазақша өтеді ғой. Қазақи ауылдың сыры. Ауданның өзі солай ғой. Иә, сонан кейін ақырындап таныстық басталды. Орысша үйрендім. Одан кейін қарасам бұл жаңағы вальсті жақсы айналып билейді екен. Содан бастап таныстық басталды. Сіз міне 40 жыл вальс билейді. Сіздің көңіліңізге ол кісінің мінезі ұнады ма? Жоқ әлде мына әншілік жағынан табыстыңыздар ма? Жоқ, бізде әншілігін естігеніміз жоқ қой. Бұл өзі басқа қыздардай. Бұл өзі үндемейді бір тоға сол. Жас кезінде солай болып кетті. Солай көрінді маған. Енді әлі де сондай ғой, салмақты. Тіпті бұның қазір жаңағы көңілді отырған, көңілсіз отырғанын ажырату да қиын. Өзі былай отыра береді. Даже тіпті немерелерімнің өзі қабағына қарайды бұлардың, бұның Айткүлдің қабағына қарайды. Енді жуас дейтін жуасты емес. Үйде кім қожайын көбінесе, кімнің қайсыларыңыздың қабақтарыңызға көп қарайсыздар? Барлық тілшілердің бізге қоятын сауалы бұл бір жағынан жаңағы кішкене арандатушылыққа да келеді. Иә, провокационный вопрос дейді ғой орысша. Өйткені үйде бәрі бастық бізде. Балалар да бастық, мен де бастық, бұл да бастық. Ал енді бірақ мен бұған бастықпын деп айтпаймын. Өйткені бастықпын деп айтқан талай еркектердің оңғанын көргім жоқ. Ажырасып сөйтіп жатады. Бұны енді 40 жыл бірге тұрып келе жатқаным осыны әйтеуір бір қағиданың арқасында
Сол қағидамыз мына мусульман кәпір тоқ болса мусульман тыныш деген. Соның арқасында сыйып келе жатырмыз. Екеуміз тату. Бәріміз де бірдейміз. Ол бастықпын деп айтпайтын бір себебі бар. Өйткені бастықпын деп бұл айтпау үшін оны бастықпын деп сезіндіріп қойғанмын ғой мен бұл бастық. Сосын бастықпын деп ойлап жүре береді. Сіздерді жастар жағы жалпы мынау өзіміздің өнер сүйер қауым Ерболат Құдайбергеновтың ата-анасы деп сіздер жақсы таниды. Кішкентай кезінен бастап мынау бала болып ойнаған жоқ. Мынау Гүлдер ансамблін істеп жүрген кезде Ерболат бір жастан бір жарым жас кезінде. Жоқ, оның алдында Ербол, Айбол, оның кейін Ерболат, соның кейін Салтанат. Үш ұл бір қызымыз бар. Сонда Ерболат бір жарым жасынан бастап 40 адамның ортасында өсті. Гүлдер ансамблі коллектив, білесіздер ғой енді. Гастроль сапарларда Салтанат та, Ерболат та қанжығамызда жүріп өсті. Енді үлкендерін енді әке шешем бақты, нағашылар бақты деген сияқты. Енді мінезі Ерболаттың сөйлеген сөзі бәрі оймен сөйлейді, өйткені үлкендердің арасында өсті. Ертесейді, содан кейін тек қана өнер адамдарымен араласқаннан кейін бұның биге, әнге жаңағы соған өзі бейім болды. Бейім зор болды. Соның кейін жалпы біз отбасымызбен жаңағы мына Гүлдер ансамблі де барлығы мына ұлттық нақыштағы әндерімізде, әуендерімізде жаңа бәрі ұлттық нақышта ғой. Оның кейін эстрадасы да бәрі аралас болған ол кезде. Ал бірақ енді соның бәрін бойына сіңіріп өсірді бір бала, бұл бала. Оның кейін кішкене есейіп жаңағы бір бозбалалық шаққа келген кезде бұл енді ұлттық семья, ұлттық тәрбие алып өскен бала ғой. Жаңағы біздің мына жастарымыздың бәрі жаңағы шетелдің музыкасына ауып кетті де, еліктеп кетті де, домбыра, ненің бәрі қалып не қылды. Ал бірақ Ерболат домбыранда мына ұлттық ненің бәрін әбден бойына сіңірген бала. Сондықтан сонда бізге айтатын, мына біздің мына шетелдің жаңағы музыкаларына енді ерекше музыкалар бар ғой неше түрлі, соған жаңағы біздің әндеріміз бәрі қазақша болса, жастар бір қазақша тыңдаса осындай музыкада деген ой қалыптасты ол балаға. Содан кейін эстрада содан кейін шығып отыр. Одан да оның үстіне шетелге барғанда папасы бірінші рет оған жаңағы бір баяғыдағы бір қолмен не қылатын ең алғаш шықты ғой, Ямаха. Соны ең бірінші сол, ол тіпті Қазақстанға келмеген. Сонда мына Гүлдер ансамблінде нөмі шетелде жүрдік қой. Сонда алғаш барған кездерінде, сол барған кездерінің бірінде сол бала алып келді. Сонда Мексикадан алып келді. Сонда әлгі жаңағы музыкалық немен көп нәрселерді жазатын болды. Баланың несі ой өрісі өсті. Оның кейін қазақша әндерді салды. Оның кейін жаңағы қызым дүниеге келгенде кейін бұл қобыз класында оқитын Жұбановта мектебінде. Сонда ең алғаш сол Қылқобыз бен Салтанат деген әуен шығарды. Ол әуенді жаңағы неге салды әлгі? Күй сандық кішкентай. Соған салды да содан бұның шығармашылығы кете берді. Бірақ жалпы өзі 4 жасынан солай айтатын. Мен сіздерді сағынғанда осындай ән шығардым, үстіп ән айттым сіздерге деп бізге өзі бір әуендерден ылдап айтып береді. Бірақ біз онша мән бермедік оған. Сөйтіп келе-келе ана қолына жаңағы инструменттер түскеннен кейін солармен ойнап, мынау былай, оны Салтанатты жұбатып, Қобыз бенен Салтанат деп ән жазып шығарды. Онда біз енді ән шығарып жатыр деп ойламадық. Сіздердің қыздарыңыз тұрмысқа шыққан Салтанат, күйеу балаларыңыз да осы өнер саласында. Өнер саласында драма актері Жүрген атындағы академияны бітірді. Қазір балалар театрында жұмыс істейді. Театрда жұмыс жасайды, содан кейін дикторлықта қабілеті бар. Енді ол талантты балалар ғой. Енді көптеген әлгі телесериалдарда жүр ғой. Жаңа бажалар, әкпе дегенде главный басты рөлдерді орындап жүрген сол Қуаныш Керімқұлов деген біздің күйеу бала. Осыдан 2 жыл бұрын сіздер мынау Ресейде өткен халықаралық жанұялық өнерпаз отбасыларының фестиваліне қатысып келдіңіздер, иә? Біз Ербол, Назгүл, Айткүл, мен төртеуміз барып ол жақтан
кәдімгідей лауреат болып медалін тапып келді. Өте бір жоғары. Ресейліктер қалай қарсы алды еді? Өте жоғары. Кадышева келді өзінің тобымен. Армениядан барлық республикалардан келді. Сол кезде енді естіп жүр ғой. Біз Құдай Қазақстан, Құдай бергендер отбасы деді. Сол кезде шығып айткүлекеміз жаңаға ақ кимешекпен бастадық. Бастадық. Сол кезде келініміз биледі. Соған. Сонан кейін жаңағы Ербол шықты. Екеуміз жаңағы классикалық шығармадан орындадық домбырада дуэтте. Сонан кейін жаңа Назгүл келініміз қобызбен қосылды. Сонан жаңа Моцартты ойнадық, полонезді ойнадық, попурри орындадық. Сөйтіп кәдімгідей қалғандар бір екі нөмірден аспаса, біз кәдімгідей 4-5 нөмірді кәдімгідей блок қылып біріктіріп орындаған кезде мына жақта жүрген халықтың бәрі жинап тура сахнаның алдында кәдімгі қарақұрым болып қаптап бізге ентеліп келіп қалды жаңа. Біз өзіміз оған риза болдық. Соңынан әр қайсымызды бір-бір тілші жетектеп интервью алып жаңағы сөйтіп кетті. Өте тамаша болды. Қарсы. Бірден жұлдыз, о жаққа да жұлдыз болып шыға келесіңіз ғой ондай. Жалпы шетелге жиі шығасыздар ма? Біз енді кезінде көп жиі шықтық. Мына Гүлдер ансамблінде жүрген кезде айткүлекіміз көп шықтық шетелге. Қазір ол кезде енді Совет одағы кезі болған, кеңестік дәуір болған, ол кезде мына идеологиялық не өте жақсы болды. Өнер саласына деген өнер саласын мынау алдыңғы жаңағы әлгі кезінде жаңағы бірінші политруктор солдаттарды бастап алға деп ұра деп шығады ғой, сол сияқты бізді алдыға қойып қоятын. Сонымен біз деген жаңа өнерімізді көрсетіп халықты бүкіл шетелде. Соңынан жаңағы ЦК-дан барған бір адам шығып Совет одағы жасасын деп айғай түсті. Міне сонда өте тамаша. Совет одағы жасасын деп ән айтты. Идеология мықты болды дейсіз ғой кезде. Насихат. Сонда енді 20 шақты мемлекетте болдық біз. 22 даже, айткүл, 22 мемлекетте болдық. Енді санаған. Ал енді жаңа айткүл Ауғанстанда да болдық, қайнап тұрған соғыстың кезінде. Ол жақта да көріп қайттыңыз. Ал енді біз білеміз, алғаш осы біздің елімізде қос дауыста ерлі зайыпты болып сахнаға алғаш шыққан жұптардың бірі өздеріңізсіздер. Сіздерден кейін қазір жасыратын жоқ, жастар көбейіп кетті, иә, ерлі зайыпты жұбайлы қос дауыста айтып жүрген. Енді сіздердің көңілдеріңізден шыға ма солардың орындап жүрген әндері? Әрине, енді әлгі заманның түлкі болса таз боп шал дейді ғой қазақ. Қазір деген өзі жаһандану да бар, жаңа үрдістер көп, соның бәрін еліктеушілік бәрі. Енді соның тек қана жақсы жағын алуымыз керек қой, ал бірақ негізінде халықтық дәстүрлік колоритті жоғалтып қалай біз солай айтып жүрген жастар баршылық. Олар өйткені бұны түсінбейді. Енді айткүл екеуміз ең алғашқы мынау Жамбыл облысында бізбен қатар Алатау триосы деген шықты. Сөнген айткүл екеуміз алғашында біз олар трио, Алатау, айткүл екеуміз дуэт болып сол 78-ші жылдары шықтық біз қалғалы. Енді содан бері қаратай келе жатырмыз. Басында бұл деген қазақта дәстүрленде болмайды бұлар. Екі дауыс айтылмайды деп қабылдамады, бірақ халық қабылдап тұр ғой. Иә, халық өздері көтеріп әкетті. Сонымен тағы бізді алғаш осы дуэтімізді көріп, бізді көтерген министрдің өзі болатын ол кезде. Мәдениет министрлігі, Жексенбек Еркінбек деген кісі. Бірден бізді осы Әгугай домбырамен шыққанбыз. Осы Әгугай домбыраны бірден тыңдады да, ол кісіге ұнатты да, ол кісі керек жерлері былай-былай деп бізге ақыл кеңес берді. Содан бұл ән сондай бір жоғары деңгейде кетті де соныменен. Оның алдында да қалған әндер, ауылың сенің іргелі, желбір жеккен, солай қалған әндерінен бастағанбыз ғой. Содан жаңағы қалғандар екі дауысқа айтуға болмайды анау мынау деп жүргенді, бірақ халық жақсы қабылдағанменен қабылдағаннан кейін осылай жақсы деңгейге жеттік, Құдайға шүкір.
biz bilemiz hazır nau öner süyür qavum sizlerin nau änderingizdi əsrisi jağa aq kimişek dep aytıp otursızlar. Sodan keyin jolun bolsun jolaushı siyaqta änderdi jıl qabıldap jaqsa aytıp esip jürt. Qaşanda saqnada bolsun jandı dauspen aytasızlar, ya? Soñğı kezlerde misalı jastardın köbinesi fonograma әуестеніп жүр айтуға. Кейіннен кішкене тоқырау болды. Одан кейін жаңағы кішкене қиыншылық жағдай келді. Техника дамыды. Сол кезде жаңағыны, жаңағы музыкалық өңдеу дейді. Оркестровка. Соны кәдімгі де жазып алып, соның неге қойып, соның сөйлеп айта беретін болдық. Айта беретін болдық. Енді әлгі теледидарда, радиода кейде неген кезде мына техниканың жаңа аппаратураның кішкене әлсіздігінен кішкене таза шықсын деп жаңағы минус плюс дейді ғой. Минус деген жанды дауысыңмен үстінен айтады. Плюс деген дауысыңмен бірге бірақ имитировать етесің жаңағы. Ал енді осы дұрыс деп ойлайсыздар ма? Мысалы, сіз сахнаға шыққанда сіз көрерменді де өзіңді де алдайсың ғой мысалы. Ол жалқау қапармай ма? Тек қана осындай жаңағы телепередачаларда хабарларда, радиога, студияда сондай соған ғана пайдалану керек. Ал енді халықтың алдына шығып, сахнада жаңағы плюсовка дейтіп, халықты алдау ол. Ол өзіне жаман ғой. Мына Қытай Халық Республикасында, сонан кейін біз Ресейде ондай да алып тастаған. Жаңағы дауысымен қосылып үстінен айтқан. Ал айту тек қана жанды дауыс. Тек қана жанды дауыспен. Қазір енді техника дамыған, мына құлақтарына монитор дегені бар. Соны да тауып алып бізде. Жоқ, қазір енді Рымбаева бізде тек қана жанды дауысын орындайды. Мен өткені ол аппаратурасы жетпейді. Құлағымда кәдімгі мониторы бар. Ол деген бәрін естіп тұр. Ол деген адамның өзінің шығармашылығын, кәсіптік деңгейінің жоғарылығы. Ал енді қазіргі жастар ондай білмейді. Ертең осы тоқырауға шап қылмайды ма? Музыкалық білімі жоқ. Сондықтан ана студияда әйтеуір әр куплет, әр жол, әйтеуір бірдеңе жазып өңдеп болады да үстінен айта береді. Ал негізінде жанды дауысқа келген кезде ол түкті айта алмайды. Біздің қазір жастарды мен ойлап осындай сөйтіп жатыр, фонограммен бүйтіп жатыр деп оларды кінәлауға да болмайды. Олар алдындағы аға буындардың не болмаса болып жатқан дүниеге еліктеп соны жасайды ғой. Сондықтан енді мен ойлап жатырмын, біз ойлаймыз енді қазір жастарында көз ашық, өте білімді, фонограмманың не екенін бәрін түсінетін жастар, жаңағы өнерде де қазір мына алдыңғы аға буындар жаңағы соларға қарап өздері бой түзесе, үлкендерді тыңдай білсе жастар жаман болмайды деп ойлаймын. Ал енді осы орайда сіздер жаңа қаржы мәселесін қозғадыңыздар ғой. Енді өздеріңіз мысалы сыртқа шыққанда немесе отбасымен жаңағы айтып отырсыздар, балаларыңызбен бірге бір өнер көрсетуге шыққан кезде қаржы жағы қалай? Демеушілеріңіз бар ма? Өзімізді өзіміз қаржыландырамыз. Қазір осындай, қазіргі уақытта сондай. Ақырындап баратын жерімізге барамыз. Тиын тебенін қағыстырып жүріс тұрысымызды өзіміз сақтаймыз. Енді қазір Құдайға шүкір енді бірақ жалақымызды айтсақ кейбіреулер күледі. Қазіргі жалақыңыз қанша сонда? Енді біздікі әлгі жаңағы әлгі өздерінің қосатын қосымшасы бар. Негізінде 46 мың теңге айлығымыз. 40 жылдық стажымыз бар, заслуженный жаңа еңбек сіңірген әртісіміз бар. Соның өзінде жаңағы потолок сол 46 мың. Содан кейін әкімнің қосатыны бар. Сонымен 70-тен сәл ғана асады. Енді қазір 70 деген өте төмен жалақы ғой. Енді аяғында әгі тамашада Құдай берген Сұлтанбаев марқұм айтушы еді, халықтың қалтасы тоқ болса біздің қарнымыз ашпайды, қалтамыз тоқ болады деген сияқты. Сондықтан ең бастысы халық аман болсын, еліміз аман болсын, отан аман болсын, тыныштық болсын, бәрі орнына келеді. Ал енді қазір әншілердің көбі жастар болсын, ау танымал әншілерден бастап Қазақстанға еңбек сіңірген әртістеріміздің өзі қазір той томалақтарға жиі баратын болды. Той томалаққа барған кезде кеңес үкіметі кезінде. Кеңес үкіметінде. Онда бізге міндетті түрде жаңа қатаң сөгіс береді. Сөгіс береді. Қатаң сөгіс. Шуға болмайтын. Онда болмайды. Сен кәсіби әншісің. Кәсіби
Мәртебеңіз жоғалтпауыңыз керек. Соны жоғалтпай, ресторанға, тойға барып, сен оны, онда сен деңгейің төмен. Сонда Гүлдар ансамблінің сол кездегі жетекшісі, марқұм болып кетті, Қабиден Кенжебекұлы Яқаев деген кісі болды. Ол кісінің арқасында көп деген әртістер, жұлдыздар шықты. Сонау Қайрат Бай болсын, Роза Рымбаева, сол көп. Енді біздер мына Бақтияр, Мақпал, Нағима бәріміз сол жерден шықтық. Сол кісінің жаңа қамқорлығынан. Сол кезде сол кісі бізге айтатын. Егер ресторанға барып, ән айтқыларың келетін болса, онда жұмыстан шығыңдар. Жұмыстан шығыңдар. Ана биші қыздарға айтатын, сендер вариеттағы барыңдар, сендер анау ансамблмен айтатын, бар барыңдар. Ресторанға барыңдар. Ресторанға барыңдар. Ал енді қазіргі уақытта ол той деген табыс көзі болғандықтан, той бизнесі көбейгеннен кейін, бір жағынан мен өзім оған көз қорасым жақсы. Ол тек ақша үшін ғана емес. Мынау жаңадан шығып келе жатқан жастар өздері көтере алмайды ғой дос. Демеушілері жоқ. Бұл соларға жақсы болды. Өнерін сол тойдан бастайды. Клиптерін түсіреді жаңағы. Жаман ба, жақсы ғой. Қазіргі уақытта жетісулық сазгерлер мен жалпы мынау танымал композитор кімдермен жұмыс жасап жүрсіздер? Енді біз жалпы өлеңді қалай таңдайсыздар өздеріңіз? Біз өзі негізі ол бастан қалғандарын айтып жүрдік та, кейіннен осы Әгугай домбыраны тауып алдық, оны қалған деп басында жаңа орындадық. Содан кейін кейіннен білдік Алтынбек Қорызбаевтың әні екен. Сонымен Алтынбек келді де сөйлесіп шығармашылық жаңа байланысқа кірдік. Оның тағы да 3-4 әнін айтты. Оның Әсет ағамыз. Әсет ағамыз бесеу. Ол кісінің әндері. Сонымен осы жетісулық Мұратхан Егінбаевтың бірнеше әнін сөйтіп басталды. Жалпы әнді қалай таңдайсыздар? Оған өте бір ән таңдағанда енді бізде былай. Ән көп. Бірақ кейбір жаңа композиторымыз болсын, ақын болсын, жаңа менің әнімді айтпадың ғой, не болмаса мынаны неге қалып өлеңді айтылмады деп. Біз енді қанша айтқанмен қыздың әбден ана тәртібіне бойымыз сіңіріп үйренгенбіз. Ол тәртіп өте қатал болған. Музыка мен өлеңге өте қатал қарайтын. Жаңағы арнайы жаңағы кеңестікпен, жаңағы көркемдік кеңестік солардың тексеруімен, солардың жаңағы ұйғарыммен ғана шығаратын. Сондықтан енді біз сол бойымызға сіңген, әрине өзіміздің де таңдауымыз бар. Әндерді мына домбыраға қанат өзі несін салады, жаңағы әуенін салып, оның көркемдеп, әрлеп, соның бәрін жасаған кезде екеуміздің дауысымызға келу керек қой. Сол көбінесе келгенде дауысқа келгенде ғана тіреледі. Өйткені, мысалы, әннің жаманы да жоқ, өлеңінде жаманы жоқ, жаман ән, жаман өлең болмайды. Бірақ ол тек бізге лайықтап келіп жатуына, үйлесуіне байланысты. Домбыраға, сөзіне, әніне, екеміздің айтып, табиғатымызға жата ма, жатпай ма, соны. Сіз бір сұхбатыңызда біз сахнаға түрту болып шығамыз деп едіңіз. Неліктен ой деп айттыңыз? Енді айтқан екеуміз екі дауысты айтамыз. Екеуміз ба? Екі домбыра екі дауыста сүйемелдейді. Төртеуміз ғой. Сол төртеуміз бір жерден орын табу керек қой. Төрт адамның көңілінен шығу керек дейсіз ғой. Өте жақсы. Сіздер үшін Қанат аға, Айткүл апай, сіздер үшін, сіздердің отбасыларыңыз үшін биылғы жыл есте қалатын жыл болып отыр. Өйткені біз білеміз, сахнада өнер саласында жүргендеріңізге Құдайбергендіктердің 40 жыл болды. Жаңа сөздеріңіз айтып өттіңіздер әңгімеңізді. Енді бұған үлкен дайындық жүргізіп жатқан шығар қазір. Енді дайындықты бастадық. Енді үлкен концертіміз күзге таман болатын шығар. Оның алдында балаларымыздың бір шығармашылығын көрсетіп алайық деп отырмыз. Енді міне 10 ақпанда Айболдың өзінің авторлық кеші болады. Одан кейін Ерболаттың шығармашылығын өткіземіз. Содан кейін барып жиынтықтап, үлкен бір бағдарлама жасап, құда қалесе,
Sonun kiyin Astana mı, Almatı mı, Talduğurgan mı, mümkün oğuz ortalıkların bärine bir şarıp, şarmaşılık, esep konseptimizde beremiz. Bärin harcağı getirildi. Aynı alıp kendinde de deme uçuşu olup jatsa, ülken-ülken sahnalarda konsert beretin çağdayımız, mümkündüğümüz var. Osa Talduğurgan'a kelgenden kiyin, onun aldığında Murat Kanegin Bayıp'en baylanısında bulduk dedik bu. Osa Almakan Akbemiz'nin Кенжебекова жаңа Қазақстан халық артисі. Соғысының әні өлеңі Әли Исхабайдікі. Айт көлекемізге лайықтап жазған жұбайым. Енді бұл ән өзі кәдімгідей айт көлекеміздің жаңа қазіргі жас немізге келіп отыр. Орындап берейін. Тамаша, нағыз сіздерге арналған ән екені көрініп тұр. Менде Қанат аға, Айткүл апай, сіздерге көп рахмет келіп, мынау көрермендеріңізге жақсы әңгімелеріңізді айтып отырсыздар, еске түсіріп жатырсыздар жастық шақты. Осындай жақсы әндеріңізбен көрермендеріңізді қуантып жүре беріңіздер, шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге де біз осы Жетісу телеарнасына шығармашылық табыс тілейміз. Әрдайым осы өнер қауымы болсын, басқа да салада
azamattar bolsun, solardın tanıştırışılığın, ömürün, bärin körsetip, alısına ye bolup jürüp beriñizder. Kadırmenді көрермен, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада сәрсенбінің сәтті күнде эфирде кездескенше сау-саламатта болыңыздар.